Good day, my name is Ujolka Sidalieva. From today, I will teach you this new course, which is called Digital Image Acquisition and Processing. In Kazakh, сандық суреттерді алу және өңдеу, получение и обработка цифровых изображений. Today we will cover the first and second lectures, and the name of first lecture is Course Introduction, Digital Imaging System, Brief History of Image Sensors, Recent Developments and Future Trends. So, understanding image sensors requires basic knowledge in several areas of electrical engineering, such as physics, electrical circuit theory, fundamentals of electronics, digital communication technology, fundamentals of digital signal processing. Яғни бұл сабақтың пререквизиттері физика, электр тізбектерінің теориясы, электроника негіздері, сандық байланыс технологиясы және сандық сигналдарды өңдеу негіздері. Отсос. The course Digital Image Acquisition and Processing covers the basic structure and the major application classes of image sensors. It discusses high-quality optics that meets the requirements of better image sensors, the basic functions and the performance parameters of image sensors, and detailed discussions of both CCD and CMOS image sensors. Also, the course explains how color theory affects the uses of image sensors, presents basic image processing and camera control algorithms and examples of advanced image processing algorithms, explores the architecture and required performance of signal processing engines, and explains how to evaluate image quality. Сонымен сандық суреттерді алу және өңдеу сабағы, бұл жерде не қарастырамыз біздер? Алдымен жаңағы суретке түсіретін сенсор датчиктер, яғни камералардың құрылымы, олардың негізгі екі жаңағы сенсорлары CCD және CMOS сенсорларының ішкі құрылымы, түстер туралы, жалпы қандай түстер, қандай каналдар бар, түстің каналдары, суретті өңдеу негіздері, яғни базалық негізгі суретті өңдеу алгоритмдер және жетілдірілген advanced алгоритмдер, және де осы суреттің сапасы, суреттің жаңағы resolution дейді ғой, разрешение изображение деген сияқты барлығы қарастырылатын болады. Яғни сандық суретке байланысты сандық суреттің анықтамасы, пиксельдері, түрлері, форматтары, JPEG, PNG сияқты және суреттерді қалай түсіреміз, қалай өңдейміз, қалай сапасын арттырамыз, бір түстен екінші түске қалай конвертация жасаймыз, сол сияқты мәселелер осы сабақта қарастырылады. Course overview, what we will cover in the future, they are digital imaging system, image sensor architectures, non-idealities and performance measures, color imaging, basic and advanced image processing algorithms, real-time use cases of image processing using machine learning algorithms, recent developments and trends. Бұлардың барлығы мен жаңа айтып өттім, яғни сандық сурет жүйесі, датчиктер, неше түрлі камералардың түрлері, камераның ішкі құрылымы, суреттің түсі, суреттің форматтары және basic advanced image processing algorithms деген негізгі және жетілдірілген суретті өңдеу алгоритмдері, real time use cases деген осы суретті өңдеуге қатысты машинное обучение қолданысындағы нақты уақыт режиміндегі жағдайлар. Мысалға, адамның бетін анықтау, алақанның сызықтарын анықтау, светофор, пешеходтарды анықтау деген сияқты әртүрлі нақты уақыт режиміндегі жүйелер болады. Солардың кейбіреуін біз қарастыратын боламыз. Course goals to introduce the design and analysis of visible range image sensors, to develop a basic understanding of the signal pass-through in image sensor, to develop an understanding of the non-idealities, performance measures, and trade-offs involved in the design of image sensors, to discuss basic and advanced image processing algorithms, to discuss recent developments and future trends in this area. Түсінікті деп ойлаймын. So, let's start from the definition of light. Light is a very narrow band in the electromagnetic spectrum. Яғни жарық ол электромагниттік спектріндегі өте жаңағы тар жолақ. Жалпы жарық физикадан белгілі, ол жарықтың корпускулалық толқындық анықтамасы бойынша ол дуалистік қасиет дейді ғой, ол әрі толқын, әрі бөлшек болады. Электрон физика тұрғысынан ол әрі бөлшек, әрі толқын болып табылады.
және оның арнайы нақты диапазондары болады. Light is a very narrow band in the electromagnetic spectrum деген олардың арнайы жарық түрлерінің өзінің диапазондары болады деген сөз. We are primarily interested in wavelengths from 200 till 1100 nanometers. So the main or primary lights can be visible light, көрінетін жарық, near ultraviolet light, ультракүлгін жарық, near infrared light, инфрақызыл жарық. So the wavelength of visible light can be from 400 and 750 nanometer. The wavelength of ultraviolet light is from 200 till 400 nanometer, and the wavelength of infrared light is from 750 till 1100 nanometers. So typically the human eye can detect wavelengths from 400 till 750 nanometers. So this is visible light. As we can see here, the range of frequency or the range of wavelength of visible light is started from nearly 400 till 750 nanometers. Also, apart from infrared, ultraviolet light, we also have radio waves, microwaves, gamma rays, and X-rays. Радио толқындар, микро толқындар, рентген сәулелері және гамма сәулелер физикадан белгілі. About wavelength of each light, for example, a gamma wavelength is about the size of an atomic nuclei, which is much too short for any of our three types of cones to sense. We cannot see them at all because they are very, very short. We cannot see gamma light. We also cannot see radio waves because they are very long, too long. They can be the size of 2 Empire State Buildings, which is very huge. Радио толқындар толқын ұзындықтары өте жоғары болады да, сондықтан біз тіпті көрмейміз де. Оның ұзындығы, мысалға, Нью-Йорктегі 2 Empire State Building ғимаратының ұзындығымен бірдей болып келеді. Екеуін қосқан кезде сол радио толқындардың ұзындығын беретін болады. So, as I said before, light is represented as both a particle and an electromagnetic wave. Яғни жарық ол әрі бөлшек, әрі электромагниттік толқын болады. Бұл физикада алдымен мысалға Ньютон ол жарық электронды бөлшек, яғни фотон ретінде қарастырса, одан кейін Френель мен Гюйгенс, мне кажется, Френель мен Гюйгенстер дифракция процестерін зерттеген кезде жарықтың электромагнит толқын екенде, жалпы жарықтың толқын ретінде қарастырған болады анықтамасын. Сондықтан кейінірек жарық электромагнит толқын ретінде қабылданды, бірақ ғалымдар жарықты не электромагнит толқын немесе бөлшек деп бөліп қарастырмайды да, оны бірге жарықтың дуалистік қасиеті, яғни толқындық корпускулық табиғат деп атайды. A light particle is called a photon. Photons have some energy. The amount of energy determines the wavelength. The wavelength corresponds to a color. Intensity of light, number of photons. Сонымен жарық жаңағы бөлшегі ол фотон деп аталады. Фотонның өзінің энергиясы болады. Энергияның мөлшері ол толқын ұзындығын анықтайды. Толқын ұзындығы ол түске сәйкес келеді. Мысалға, өте жоғары толқын ұзындықтағы жарықтар ол ультракүлгін болады деген сияқты, өте төмендеулері инфрақызыл деген сияқты, олардың түстері мен толқын ұзындықтары бір-біріне тәуелді болып келеді. Intensity of light, number of photons. Жарықтың интенсивтілігі ол фотондар санын білдіреді. As you can see here, the analytic formula of energy is equal to H multiplied with C, which is speed of light, which is equal 3 and 9 of 8 degree. 3,8 дәрежесі метр бөлінген секунд жарық жылдамдығы. Divided to wavelength, толқын ұзындығына қатынасы. Мынау фотонның энергиясы, H деп тұрғанымыз Планк тұрақтысы 6,64
көбейткен оның -34 дәрежесіндегі джоуль бөліне секунд болу керек. Си деген жарық жылдамдығы, лямбда толқын ұзындығы. Бұл бізге фотон энергиясы ретінде белгілі. Мұнда негізі видео бар. Дауысы шыға ма екен, шықпай ма екен, көрейік. Your eyes allow you to see the world around you. But have you ever wondered how they work? First, it's important to know that vision depends on your brain as much as on your eyes. Your eye's main job is to detect patterns of light. Then, they work with your brain to turn those patterns into images. Let's take a closer look. Light rays bounce off an object you are looking at. Let's say the object is a dog. The light Мысалға, bounces біздің off the dog көзіміз to your eye. қандай да бір объектіні көргенде ол объектке жарық түседі. Called the cornea. The cornea is clear like a window. It helps your eye focus the light to make things look sharp and clear. Next, the light rays pass through an opening called the pupil. The pupil is the dark round circle in the colored part of your eye. Pupil деген көздің The colored қарашығы. part is called the iris. It controls how wide the Корнea pupil деген is and how роглица. much light can pass Қасаң into your eye. қабығы дейді қазақша. In bright light, the iris narrows the pupil, reducing the amount of light that enters the eye. In dim light, the iris widens the pupil to let in more light. All of this happens automatically. Behind the iris is the lens of the eye. It helps focus the light coming into your eye so you can see things clearly. The lens flattens so you can see things that are far away, and bends so you can see things up close. When the lens, cornea, and pupil are all working together properly, they will focus light on the back of the eye. That's important because lining the back of the eye is the retina. There are about Көздің артқы бөлігі ретина деп аталады. 120 cells in the Ретина ол retina that are sensitive to сетчатка. light. When these cells detect light, they turn it into Ретинада retinal шамамен signals. 130 миллионға Those жуық signals ұяшықтар eventually болады. make their way to the Жарыққа optic сезімтал. nerve, which is like a cable connecting the retina to the brain. The retina helps create a rough image, but it sees the world upside down. It's your brain that turns what you see. Егер біз тек қана сетчаткамен көретін болсақ, ол заттар төменнен көреміз да, біздің миымыздың арқасында заттарды біз жоғарыдан көретін боламыз. Және біздің екі көзіміз заттарды екі түрлі көреді. Және соның екі түрлі түскен көріністерді миымыз біріктіріп, нақты бір сурет шығарады. Мысалы, ағаш, ит деген сияқты. And of course, the brain connects your sense of sight to things you already know, so that when you see a dog, Және біз бұған дейінгі білетін білімімізді, мысалға біз бұған дейін иттің, мысықтың объектілерін білеміз, танимыз, соны бізге миымыз бізге сигнал береді. Мынау күшік, мынау мысық деген сияқты. to learn Нақты. more about how your eyes work, visit any eye